Қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте керемет, дәмді болып шығатын мини пиццалар дайындайтын боламыз. Балдардың сүйікті тағамы, сүйіп жейтін тағамы, міндетті түрде балаларыңызға жасап беруге кеңес беремін. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. Ол үшін бізге қажет заттар сұйық май, тұз бен шекер, ашытқы қажет, жылы сүт және су, және де ұн керек болады. Кеңірек ыдысымызға жылы суымыз бен сүтімізді құйып аламыз. Олардың үстінен тұз бен шекерімізді қосып, жақсылап араластырып аламыз. Ашытқымыз бен сұйық майымызды да қосып, жақсылап араластырып аламыз. Келесі кезекте бізде ұнды қосып, силиконды күрекшенің көмегімен араластырып аламыз. Бізге қажетті масса пайда болғанша күрекшенің көмегімен араластырған дұрыс, өйткені қамыр қолға жабысып, қолымыз ластанып кетуі мүмкін. Әрмен қарай қолымыздың көмегімізбен жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды иілеп, бетін жауып, жылы жерге 1 сағатқа қалдырамыз. Бетіне себетін салмаларын дайындаймыз. Бұл жерде тәтті болгар бұрышы, шұжықтар, қызанақ және қияр тұздалған ірімшік алдын ала 3-тен осылай өткізіп алыңыздар, және де кез келген кетчупты пайдалансаңыздар болады. Менде бұл три желания кетчубы. Шамамен 1 сағаттан соң біздің қамырымыз осындай биік болып ашиды, көтеріледі. Енді ұн сеуіп, қамырымызды аударамыз. Дайын болған нанымызды теңдей 2 бөлікке бөліп аламыз. Бөлінген бір бөлігінің өзін кішкене зуала жасап, тағы да 4 бөлікке бөлетін боламыз. Әрбір бөлінген кішкентай нандарымызды, қамырларымызды осылай видеода көрсетілгенде қолымыздың көмегімен жайып шығамыз. Оқтау қолданбаймыз. Егер оқтау қолданатын болсаңыздар, сіздердің нандарыңыз көтерілмей қалуы мүмкін. Қамырдың шеттерін өз қалауларыңызбен осылай видеода көрсетілгенде жасап шықсаңыздар болады, немесе самса бүккендей шеттерін өріп шығуға да болады. Дайын болған пиццалардың формасына олардың үстінен кетчуп жағып шығамыз. Ең астына ірімшік сеуіп шығамыз. Менде бұл моцарелла ірімшігі. Әрмен қарай өз фантазияңызға қарай өзіңіз пиццалардың бетін сәндесеңіздер болады. Қуырылған фарш қоссаңыздар болады. Сиырдың етін, тауықтың етін пісіріп, қуырып қоссаңыздар болады.
Дайын болған мини пиццаларымызды қызып тұрған пеште 180 градуста 15-20 минут пісіріп аламыз. Біздің пиццаларымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді болып шықты. Әсіресе балалардың сүйіп жейтін тағамы. Ораза кезінде сіздердің балдарыңызға жасап беруге болады. Өте оңай жасалу жолы және де ерекше. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін үлкен рахмет. Сіздермен бірге болған Арайлым.